Батыс Қазақстан облысында жағдай тұрақталып келеді. Жайықтың деңгейі соңғы 24 сағат ішінде 2 сантиметрге төмендеген. Сондай-ақ үлкен және кіші өзендерінде де су тасу қаупі сейілді. Толығырақ өңірдегі тілші жалғастырады. Облыс орталығына жақын орналасқан жайық өзенінде су деңгейі 836 сантиметрге дейін төмендеді. Бұған дейін бұл көрсеткіш қауіпті межеден асып кеткен еді. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше аймақтан 14 мың адам эвакуацияланған, оның 6 мыңға жуығы балалар. Қазір 12 уақытша паналау пунктінде 2500 адам бар. Сондай-ақ шамамен 5 мың бас малды да қауіпсіз жерлерге айдауға тура келіпті. Соның өзінде соңғы мәліметтер бойынша 2400 мал басы қырылған. Жалпы жағдай тұрақталып келе жатқан. Нағарамастан аймақта төтенше жағдай әлі де күшінде. Это будет еще смотреться. Жағдай бақылауда. Комиссия шешім шығара салысымен өңірдегі ахуалдың тұрақталғанына көз жеткізіп барып әрекет етеміз. Ол туралы бірден хабарланатын болады. Төтеншеліктердің айтуынша су тасқыны қаупі басталғалы жедел желіге 750-ден астам қоңырау түскен. Тұрғындар психологиялық көмекке де жүгініпті. Ал қазсушар өкілдерінің мәліметінше үлкен және кіші өзендерінің тасу қаупі сейілді. Мамандар сағалар мен табиғи шабындықтардың шығанағына 400 миллион текше метрден астам суды бағыттаған. Ағынның бір бөлігі су қоймалары мен көлдерді толтыруға жұмсалады. Шаған су қоймасында судың деңгейі түсуде, балтық жүйесінде 30-82 метр құрайды. Бүгінгі күні филиалдың су шаруашылығы жүйелері бойынша 90 мың гектарға астам культивандарға су шығарылды. Еске салайын, 1 наурыздан бері Батыс Қазақстан облысында 1400-ге жуық жеке тұрғын үй, 245 аула аумақтарын, 15 мың саяжайды су басқан, тас жол учаскелерінде де су шаю жағдайлары тіркелген. Жансая Олжабек, Дина Әлібекова, Алина Руалихан, Алматы телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан.